Президент Қасым Жомарт Тоқаев референдум алдында халыққа үндеу жасады. Әр азаматтың дауысы маңызды деген президент қазақстандықтарды саяси шараға келіп, тарихи таңдау жасауға шақырды. Сондай-ақ референдум елімізді нығайтуға және қоғамды жаңа леппен дамытуға жол ашатынын айтты. Мемлекет басшысы конституциядағы өзгерістерге ұсынылған 33 бап билікті күшейтетін емес, керісінше оның мүмкіндігін азайтуға бағытталған дейді. Егер конституциядағы өзгерістерді халық қолдаса, азаматтардың тікелей билікке араласып отыруына мүмкіндік туатынын айтты. Конституциялық реформа адам құқықтары мен бостандықтарын қорғау жүйесін барынша күшейтеді. Сонымен бірге еліміздегі саяси бәсекенің әділ және ашық болуын қамтамасыз етеді. Әрбір азамат тұтас ұлттың тағдырына, яғни тікелей өз тағдырына оң ықпал ете алады. Ендеше 5 маусым күні өз таңдауымызды жасайық.